Украинанын Днепр қаласында қазақстандықтарды телефон арқылы арбауына түсіріп, алаяқтықпен айналысқан қол орталық анықталды. Олар құқық қорғау органдарының және банктің өкілдері ретінде хабарласып, ел тұрғындарының есепшоттары туралы мәліметтерге қол жеткізген. Осылайша азаматтардың шотындағы қаражаттарын иемденіп отырған. Тіпті кейбір тұрғындарға алдау арқылы несие рәсімдеткен. Ал бұл қол орталықта 40 Украина азаматы жұмыс істеген. Қазақстандық және украиндық киберполицейлер жүргізген арнайы операция кезінде қылмыстық топтың 32 адамы қолға түскен. Ең сұмдығы, қылмыстық топты ұйымдастырушылар алаяқ байланыс орталығының операторларын ынталандыру үшін түскен қаражаттан сияқ төлеп отырған. Әзірге қанша отандасымыздың осы орталықтың құрығына түскені белгісіз. Қазір Украина тарапы қылмыстық топтың Қазақстан азаматтарына келтірген залалын анықтап жатыр. Рұқсат етілмеген тұлғалар олардың есепшоттарына қол жеткізген деген транзакцияларды тоқтатамыз деген желеумен клиенттерді қаржылық мәліметтерді беруге көндірген. Онлайн несиелер алдырған. Мұндай ақпаратты алған шабуылшылар жәбірленушілердің ақшасын қылмыскерлердің бақылауындағы есепшоттарға аударған.